Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Орталық Азиядағы ең ірі сарқырама Бұрхан Бұлақта ауқымды блок-конференция өтті. Екі күнге созылған саяхатқа жетісулық жастар бағы өкілдері және блогерлер қатысты. Онда тарихи жерлерге экскурсия жүргізіліп, спорттық ойындар ойнатылды. Облыстық ішкі саясат басқармасының мұрындық болуымен өткен шараға тілшіміз де куә болып қайтқан еді. Сюжет көрейік. Өлкедегі ең ірі сарқырама Бұрхан Бұлаққа жету оңайға соқпат, жолзақ, әрі ойлы қырлы қиын болды. Алайда жігерлі жастар сапарды оңай еңсеріп, әне-міне дегенде тау бөктерінде орналасқан киіз үйлі шатырлы қалашыққа келді. Аялда баяқ суытқан соң бірден Бұрхан Бұлаққа тартты. Жаңбырлығынге қарамастан аңызға толы мекеннің сырына үңілуге асықты. Біз қазір Орталық Азиядағы ең биік сарқырама Бұрхан Бұлақтың бойында тұрмыз. Ол Қора өзенінің шатқалында орналасқан. Өзеніңіз көріп тұрғандай 25 метрдегі адам аяғы баспайтын құздан құлай ағып жатыр. Жолдың алыс болғанымен, нешетілі қиындықтар болғанымен, біз дегенмен де Бұрхан Бұлақ шатқалына жеттік. Біз оған өте қуаныштымыз. Блок-конференцияның жалпы мақсаты ішкі туризмді дамыту және тарихи маңызы бар орындармен таныстыру. Бұрхан Бұлақ сарқырамасы жайлы ел аузында аңыз көп. Соның бірі Бұрқан атты жігіт жайлы. Кедей азамат байдың қора атты қызына ғашық болып, көңіл жарастырады. Екі жастың қосылуына бойжеткеннің ата-анасы қарсы болып, екеуін айырмақ үшін түрлі айла тәсіл ойлап табады. Алайда ешбір кедергі ғашықтарды бөле алмайды. Ақыр соңында жартас басына қамал тұрғызып, Бұрқанды сонда қамайды екен. Аңызға сүйенсек, сүйгендер сезімінің салдарынан болар. Қамалдан Бұлақ ағып, сарқырамаға айналған. Мен мысалы бұл Бұрхан Бұлаққа 4-ші рет, 5-ші рет келіп отырмын. 3 рет текелі арқылы, 1 рет ме қапал арқылы жаяу кегеміз. Бұл өте жақсы әдемі табиғаттың жері. Жетісуда мұндай жер жоқ. 40 адамнан тұратын саяхатшы тобы сарқыраманы тамашылап қана қоймай, Жоңғар Алатауының әдемі көрінісіне куә болды. Сонымен қатар тауды мекендеген түрлі аң құсты көріп, жеміс-жидектерді терді. Сапардан алған әсерім керемет. Осы Бұрхан Бұлақты көріп, осы водопадты көрген кезде осындай энергиясын сезініп, аюларды көрдік ана жақта жүгіріп жүрген. Және де тиындарды көрдік. Осы шын айтса жаңа сезімдер болып жатырды. Мұнтаздай таза табиғатты көрген кезде. Сонымен қатар шара ойды сергітіп, бойды жазатын спорттық ойындармен жалғасты. Жиылғандар тау бөктерінде саф ауада ән шырқат, әңгіме дүкен құрып, түрлі тақырыпта пікір алмасты. Туристік нысанның қырлы-сырлы жобаларын сөз етіп, тарихи жайлы сыр шертті. Биылғы жаздағы демалыста мен үш мемлекеттің сарқырамасын көрдім. Соның ішіндегі ең кереметі, ең әсемі, ең шұрайлысы осы біздің Жетісу өңірінің Бұрхан Бұлақ сарқырамасы екен. Бұл енді бұл сарқырама тек қана біздің Жетісу өңірінің мақтанышы емес, күллі Қазақ елінің соның ішінде Орта Азиядағы ең бірде бірегейі жаңағы мемлекетімізге, мынау облысымызға туризм саласын дамытуға бірден бір берген табиғаттың сыйы деп ойлаймын. Енді әсері көріп тұрғандай табиғаты да, тауы да, тасы да, орманы да, суы да бір ерекше. Бұл жердің табиғатын сөзбен айтып жеткізу қиын. Қора өзенінің бойын жағалай бойлай өскен қарағайларды көптеп кездестіруге болады. Сонымен қатар жеміс-жидек пен аң-құстың барлық түрі осында өседі екен. Шара облыстық ішкі саясат басқармасының ұйытқы болуымен екінші мәрте өтіп отыр. Алда басқа да туристік нысандарды аралап, оларды таныстыру жалғасатын болады, дейді ұйымдастырушылар. Әмина Құдайберген, Бекзат Қажымұқанов, Жетісу арнасы.